Солтүстік қазақстандықтар мерзімдік басылымдарды уақытында алатын болды. Енді хат-хабар мен газет журналдар шалғайдағы ауылдарға да бұрынғыдан бір күн ерте жеткізіледі. Бұған облыс орталығында ашылған сұрыптау орталығы сеп болмақ. Қазпоштаның облыстық филиалы сатып алған жаңа қондырғы басылымдарды реттеп, қай ауданға қанша газет журналы жөнелтілетінін дәл анықтайды. Оның құны 6,5 миллион теңге. Енді жұмыс жылдам әрі нақты орындалады. Қателікке жол берілмейді. Сұрыптау желісі арнайы қалташалар, планшет және көрсеткіш тақтамен жарақтандырылған. Мұның бәрі Wi-Fi желісі арқылы сервермен байланыста болып, үздіксіз жұмыс істейді. Пошта қызметкерлері күнінде сала еңбеккерлері үшін бұл таптырмас сыйлық. Трансформациялау бағдарламасы аясында көптеген жаңа қанатқақты жобалар енгізіліп жатыр. Соның бірі бүгін өздеріңіз көрген мынау бұқаралық басылымдарды автоматты түрде сұрыптау. Оның басты мақсаты мерзімді уақытта сол басылымдарды жеткізу.